Күннің 9 баласы 4-ші бөлім. Сатурн күнді айналып келе жатыр екен. Баланы көріп, 30 жыл болды, міне, күнді айналып, баяғы орныма келсем, алдымнан құт боп сен шықтың деп қуана қарсы алды. Ал бала аузын ашып, Сатурнның бел ортасында айналып тұрған алып сақинасынан көзін алар емес. Соны сезген Сатурн, менің белімдегі айналып тұрған дүние саған сақина сияқты көрініп тұрма деп сұрады. Иә деп жауап берді бала. Юпитерден де сіздікіндей сақина көрдім. Бірақ сіздің сақинаңыз алып сақина екен деп таңданысын жасыра алмады. Мен сені одан әрі таң қалдырайын деп Сатурн баланы өзіне шақырды. Сақина дегені мүлдем сақина болмай шықты. Ол Сатурнды айналып тұрған ұсақ бөлшектер екен. Алыстан сақина секілді көрінеді. Олардың іш жағындағысы өте шапшаң айналады екен де, сырты баяу айналып тұрады екен. Бұлар нелер деп сұрады бала Сатурннан. Бұлар менің бір кездегі серіктерім. Астероидтар соқтығысып күл паршасын шығарды. Олар мені қиып кете алмадық. Содан бері олар мені айналып жүретін болды, деді мұңайып. Бала Сатурннан Уранға қалай баруға болатынын сұрады. Сатурнның кіші інісі Уран әңгімешіл боп шықты. Бір кездері, ұмытпасам, 1781 жылдың 13 наурызында жерден біреу маған қарағандай болды. Сөйтсем, аспан әлемін бақылағанды жақсы көріп, өзі қолдан телескоп жасап алған Уильям Гершел деген музыкант екен. Ол мені алғаш көргенде, кометасың ба деп сұрады. Мен, жоқ, мен Уран деген күннің баласымын деп жауап бердім. Ол жерде тұрып, мен жаңа планета таптым деп қуанып, айқайлап менен. Түсің қандай деп сұрады. Түсім көк деп жауап бердім. Неге көксің деп сұрады музыкант. Мен сутегімен гелийден тұрамын. Атмосферамдағы метан мені көк етіп көрсетеді. Дәл ортада ядром бар. Ол тас пен темірден түзілген. 84 жылда күнді бір айналып қыдырып шығам. Бір күні ол маған алғыс айтты. Сөйтсем, менімен тілдесіп, сырыма қаныққаны үшін оған король Георг III король зейнетақысын тағайындапты. Бір күні мен Джон Кауч Адамс пен Джоймсон Челлисом деген адамдармен таныстым. Олар менің жүріс-тұрысымды үнемі бақылап жүріпті. Бірде олар, сенің жүріс-тұрысыңда ауытқулар бар. Ол басқа планеталардың әсерінен болатын ауытқу. Қасыңда тағы бір планета бар ма деп сұрады. Мен, иә, ол інім Плутон деп жауап бердім. Содан олар Нептунның орбитасын зерттей бастады. Олар Нептунның да көршісі бар деп жорамалдады. Олардың іздегені інім Плутон еді, бірақ олар Плутонды 20 жыл бойы таба алмады. Әупірімдеп 1930 жылы жас астроном Аризондағы Луэлла обсерваториясынан мұқият бақылауынан кейін өте әлсіз көрінетін Плутонды ашты. Плутонның диаметрі бар болғаны 2324 километр. Осы уақытқа дейін Плутонға космос кораблі келген емес. Бала Нептунмен әңгімелесуге асықты. Плутонмен қоштасып, Нептунға келді. Ол Нептуннан бір жылылықты сезінді. Сіз жақтан бір жылы леп кеп тұрған сияқты, деді, жылынып алғысы кеп. Иә, деді Нептун, мен күннен алыс планеталардың бірмін. Қайта, Уран маған қарағанда күнге бір табан жақын. Сөйтсе де мен Уранға қарағанда жылымын. Себебі ішімде жылу қайнарым бар. Сол жылу қайнарымнан күн анамнан ала алмаған жылуды 3 есе көп аламын. Нептунның бетіндегі қара дақтарды бала Юпитер бетіндегі қызыл дақтарға ұқсатты. Планета беліндегі белдік секілді оралған бұлтты құс қауырсынына ұқсатты. Нептунның ар жағында шеңбер тәрізді боп айнала қозғалып жүрген ұсақ бөлшектерді көрді. Сыртынан қараған адамға алып сақина секілді көрінеді екен. Бір қызығы Плутон серігі Харонмен қол ұстасып ап, осы ұсақ бөлшектерді қиып өтіп барады.
күн жүйесіндегі ең соңғы планета Плутон мен оның серігі Харон екеуі бір-бірімен ажырамас қос планетадай көрінді балаға. Қасына жақындағанда оның ай секілді кішкентайлығын көрді. Олар тас пен мұздардан құралған екен. Бала енді байқады, бағана ұшып келе жатқанда Плутонға жабысып қалғандай боп көрінген оның серігі Харон тіпті де жабысып қалмаған екен. Ол Плутоннан 20 000 километр жерде айналып жүреді екен. Егіздер сияқты екен, деді бала іштей.